Журналист Әмір Оралбайдың бұл дүниеден озғанына 11 жыл. Қаламгердің сабырлы, қайырымды, қарапайым бейнесі бауырлары әріптестер мен шәкірттерінің есінде. Олар бүгін Әлия Молдағұлованың облыстық музейінде естеліктермен бөлісті. Журналистің 60 жылдығына арналған қарымды қаламгер атты еске алу кешіне жұбайы іні қарындасы келді. Әмір ағам бауыр ретінде бәріне де адал, қызметіне де адал, халқына да адал қызмет етті. Ол кісінің, мысалы, ол кездегі коммунизм тәрбиесі, коммунизм тәрбиеленген адам деп білемін, өйткені ол ешқандай да мынандай жаман жақтарға ешқашан жақсы қарамайтын, өйткені ол өзі шыншыл адал болғасын журналистикада талай із қалдырды, адал қызмет етті. Әмір Оралбай 1959 жылы Қызылорданың Арал аудандағы Аманөткел ауылында дүниеге келген. 1981 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітіріп, кейін Ақтөбедегі Октябрь туы газетінде бөлім меңгерушісі бас редактор қызметін атқарған. Республикалық Лениншіл жас Егемен Қазақстан газеттерінің меншікті тілшісі болды. Соңғысында 20 жылға жуық уақыт қызмет атқарған. Шәкірт тәрбиелеп, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде еңбек етті. Өзінің ізбасарларын дайындады. Құдайберген Жұбанов туралы көп қалам тартты. Әлия повесінің авторы. Ең негізгі жаңағы творчествосының үлкен өрлеу кезінде тап болғаны бұл жаңағы Әлия Молдағұлованың 70 жылдығын атап өтуге байланысты болды. Бүкіл Қазақстан бойынша Әлия мен Мәншөктің жаңағы туған жылына байланысты атап өтілу жөнінде үкіметтің қаулысы шықты. Осыған байланысты көптеген жұмыстар жүрді. Ғылымға бет бұрған журналист 2007 жылы филология ғылымының кандидаты атағын қорғады. Алайда дертке шалдығып, 2008 жылдың қаңтарында дүниеден озды. Соңында қалған екі баласы бүгінде отбасылы. Әмір Оралбайдың есімі жыл өткен сайын жаңғыра бермек. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.